Ресейдің көрнекті қоғам және мемлекет қайраткерлері Қазақстанның тәуелсіздік күніне орай ақ жарма тілектерін жолдауда. Азаттық жылдарында қазақ елі әлем саяси аренасында айшықты орын алып, ұлт көшбасшысының жетекшілігімен дамудың жаңа белесіне шықты. Сарапшылар нұрлы жол бағдарламасының арқасында Қазақстанның қазіргі тұрақсыз экономикалық қиындықтарында оңай еңсеретіне сенімді. Дорогие земляки, казахстанцы, сегодня... Құрметті қазақстандықтар, бүгін сіздер үшін маңызды мереке. Мен сіздерді шын жүректен құттықтаймын. 24 жылда сіздер өздеріңізді дана әрі дербес мемлекеттің азаматтары ретінде таныта алдыңыздар. Ел президенті Назарбаевтың басшылығымен Қазақстан тура жолмен беттеп барады. Осылайша сіздерді бақытты әрі қиын заманда еркін ете алатын қоғамға жетелейтініне сенімдімін. Великая республика, великий президент. Ұлы халық, ұлы республика, бұл кеңес үкіметі құлаған алғашқы күннен-ақ өз тәуелсіздігін, экономикасын құрудың берік жолына тұрып, Ресеймен достығын сақтай алды. Бұл сіздердің басшыларыңыздың еңбегі деп ойлаймын. Бұл Ресей мен Қазақстан халықтарының еңбегі. Келешекте әріптестіктің жаңа мүмкіндіктері ашылады деген сенімдемін.